Осыдан жарты жыл бұрын Салтанат Түкенованы өлтіріп деп айыпталған Қуандық Бишімбаевтың ісіне нүкте қойылды. Қазақстан ғана емес, алыс жақын шетелдерде үлкен резонанс туғызған істен қоғам не түйді, біз қандай сабақ алуымыз керек? Ашық өткен сот процесін ашық алаңда талқылаймыз. Ассаламу алейкум. Біз бүгін арнайы осы салада жүрген мықты білікті заңгерлерді шақырып отырмыз. Студия қонақтары Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің профессоры, заң ғылымдарының докторы Жамалетдин Ибрагимов, адвокат Тельман Аленов және Әлімжан Жұбатқанов, адвокат, заңгер Гүлайым Антаева. Аспандағы Астанадағы ауданаралық қылмыстық сот бұрынғы экономика министрі Қуандық Бишімбаевты 24 жылға түрме жазасына кесті. Ал қылмысты жасырт деп айыпталған Бақытжан Байжановты 4 жылға соттады. 11 наурызда басталған бұл сот процесін миллиондаған адам көрді. 2 айға созылған сот процесінде өздеріңіз білесіздер. Өздеріңіз сияқты қаншама сарапшылар пікір айтты. Елдің бас назарында тұрды. Енді мына Орталық Азияға емес, алыс жақын шетелдерде де үлкен 12 мемлекет қателеспесем осы сот процесін көрсеткен екен. Қымбат спикерлер, негізінен пікірлердің көбі Бишімбаев өмір бақи бас бостандығынан айырылуы керек деп санайтынын байқаған боларсыздар, иә? Бірақ бүгін Бишімбаевқа 24 жыл жаза кесілді. Неге 24 жыл? Осыдан бастайықшы. Неге 24 жыл? Енді мына Бишімбаевқа тағылған айып адам өлімі бойынша, адам өлімі бойынша 99-шы Қазақстан қылмыстық кодексінің 99-шы 2-ші бөлігімен тағып отыр ғой. Енді ол 20 жылға дейін бас бостандығынан айыру, немесе өмір бойына дейін бас бостандығынан айыру. Одан кейін жаңағы қинау деген бап бар, 110-ші статья. Соны қолданып отыр. Содан кейін осы жаңағы сот қаралып, сот алқабилер барлығы қаралды. Осылай жаңағы бүгінгі соттың жаңағы қабылдап отырған шешімі алқабилердің жаңағы сұрақтар қойып, бұның ісі кінәсі бар ма, жаңағы дәлелденді ма деген сұрақтарды қойып, сот алқабилермен жаңағы кеңесі бөлмесінде шешім шығарып отыр ма. Сөйтіп жаңағы Бишімбаевтың бұрынғы жаңағы сотталған соттылығы бар ғой, соның жаңағы қосып барлығын 24 жылды сот тағайындап шығарды міне. Бірақ соттың үкімі әлі күшіне енген жоқ. Ол енді жаңағы сот алқабилерінің сондай шешімдер болды шығарған. Екі бап бойынша жауапкершілікке тартылып отыр бұл жерде. Біріншісі 99-шы бап, одан кейін 110-шы бап. 99-шы бапты оқып берейін. Екіншісі тармақ, 5-ші бөлік аса қатыз кездікпен жасалған адам өлтіру. Мүлік тәркіленіп немесе онсыз 15 жылдан 20 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыруға, не өмір бойына бас бостандығынан айыруға жазаланады дейді қымбат спикерлер. Екіншісі, 110-шы бапта қинау, жаңа сіз айтқан. 4 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан шектеуге, не сол мерзімге бас бостандығынан айыруға жазаланады. Міне, осы заңның бас бостандығынан өмір бойы айыруға жазаланады деген қарастырылып отыр ғой. Бірақ өмір бойы емес, 24 жыл бұл жерде. Бұл жерде өмір бойы қай жерде жазаланады? Халықтың түсінбей жатқаны осы ғой. Мысалға сауалнама жүргізіліп жатыр. 37% мысалға әртүрлі порталдарды көріп отырсақ, бүгін 30-дан астам проценті мысалға өмір бойына бас бостандығынан айырылу керек деген сияқты пікірлер айтылған. Иә, әлеуметтік желіде. Әлеуметтік желіде. Бұл жерде неге деген сұрақ, бұл философиялық сұрақ шығар деймін. Философия жоқ бұл жерде. Не өмір бойына бас бостандығынан айыруға жазаланады? Аса қатыгездікпен 99-шы бап адам өлтіру. Егер де бұны судья жеке дара шешкенде осы сұрақ дұрыс болатын еді. А бұл жерде алқа шешіп отыр. Алқа билер. Иә, жоқ, алқа дейміз ғой. Соның ішінде судья бар. Соның ішінде 10 алқа билер бар. Сол 11 адам дауыс беру арқылы шешіп отыр. Көрдіңіз ба? Иә. Яғни алқа билер шешкеннен кейін бұл біз жерде яғни өмір бойына да бас бостандығынан айырып жіберу мүмкін еді, иә? Мүмкін. Егер алқа шешім қабылдаса. Өйткені осы бапта бас бостандығынан өмір бойы айыру бар ғой. Иә. Ол алқабилер кеңесі бөлмесінде олар бұны жан-жақты зерттеді. Бұл әңгіме болды. 5 сағат талқы жүрді. Иә, әңгіме болды. Бірақ алқабилер осындай шешімге келді. Бұл жерде бір басты мәселе бар.
алқабилерге дауыс беру, ашық дауыс беру үшін заң талабын білу қажет емес. Заң бойынша оларға бұндай міндет жүктелмейді. Ол сол 11 адамның тек қана біреуінде судияда ғана сол заңдылықты сол жерде түсіндіретін алқабилерге түсініксіз болған жағдайда құзырет бар. Ал алқабилер өзі қалай сенеді, қалай нанымды болады, өзінің әр ожданына байланысты өзі шешім қабылдайды. Я кінәлі деп, я кінәлісі деп. Жаза тағайында да, жоқ, мен келіспеймін пожизненныйға, я болмаса, мінекей мен 24-ке келсем десе, онда өтпейді. Сондықтан да, ол біз кеңес бөлмесінің ішінде қандай жағдай болғанын білмейміз ғой. Біз тек қана қазір 24 жыл дегенді білеміз. Сондықтан да, мысалы, бұл жерде қазір ешкім де жауап бере алмайтын шығар. Неге? Жоқ, жауап беруге болады. 110 баптың 1-ші бөлігі бойынша ең қатаң жаза 7 жыл. 7 жыл. Yeah. Ал 99 баптың 2-ші бөлігі 5-ші тармағындағы жаза ең қатаң жаза 20 жыл. Иә. Yeah. Енді қараңыз мінекей. 20 жыл бөлігі 5-ші тармағы бойынша ең қатаң жаза өмір бойына бас бостандығын айыру. Немесе 20 жыл деп жазылған. Неге 27 жыл емес? 27 жыл деген шықты ғой сөз. Бұл жерде заң талабы бар. Иә. Мынау қылмыстық кодекстің 58-ші бабы бар. Сол жерде осы мәселе шешілген. Бұл жерде былай айтылған. Егер де аса ауыр жасалған қылмыстың біреуі аса ауыр қылмыс жасалған болатын болса, сол жерде мынау жаза тағайындалған, мысалы, екі қылмыс жасалып отыр, соған біреуіне я сіңіру жолымен, я жартылай екіншісі қалай, поглашение и қосу арқылы. Қосу арқылы. Бұл жерде екі санды қосады. Да, екі жанды қосқанда мысалы 27 жыл болады. А бұл жерде 24 шығып отыр. Значит, бұл жерде сол жаңағы бас бостандығынан айыру туралы мәселе талқыланған. Сол мәселені талқылап келгенде біреуіне 24 жыл беріп отыр, біреуіне 7 жыл беріп отыр. 24 жыл екі қылмыс бойынша. Бүгін байқасаңыздар, әлеуметтік желіде айыптаушы тарап, яғни жәбірленуші тарап осы сот үкімімен келісетінін, қанағаттанатынын жеткізіп жатты мысалға. Енді сот шешімі бойынша, сот шешімі бойынша мысалы апелляция 15 күн ішінде тапсыра алады, иә, қымбат спикерлер. Енді апелляцияға тапсырған күннің өзінде соттың үкімін қаншалықты жоққа шығара алады? Және бұл процесс қанша уақытқа дейін әлі созылуы мүмкін? Қазір енді апелляцияға дейін жаңағы Бешенбаевтың қорғаушылары апелляция түсіреді ғой 15 күннің ішінде. Одан кейін апелляцияға түседі. Апелляцияның өзінің қаралатын сроктары бар ғой. Мысалы, 1 ай, 2 ай қарала береді олар негізінде. Оны жаңа апелляция алқалары өздері шешеді ғой. Енді бұл күрделі іс қой. Бірден қазір біз айтқанмен де ешкімде қылмыстық процессуалдық кодекстің жаңағы заңында жазылған ешкімде жаңағы үкім күшіне енбей кінәлі деп танылмайды деген. Сондықтан да біз қазір нақты кінәлі екен осынша жылмен сотталды екен деп айту әлі ертерек. Сондықтан апелляция түседі. Апелляцияның шешімі қандай болады? Одан кейін кассация деген бар жоғары сотта. Ол осылай жүре береді жылда байлап. Сондықтан оның бәрі жаңағы осы құқықтарының бәрін қолданады. Қалайда. Алғашқы саты ғой сот. Иә. Қазір енді бірінші сатыдан өтті ғой. Енді апелляциялық сатыға олар енді береді деп ойлаймын. Өйткені олардың құқығы ғой. Сондықтан 24 жылмен келіспеуі мүмкін. Себебі олардың ойынша ол 99 баппен келіспей жатыр ғой қорғаушылары. Қинау деген баппен. Иә. Адам өлтіру. Олар енді байқаусызда адам өліміне алып келді деп айтып жатыр енді. Демек әлі созылады. Я білемін қан. Я негізі айтам, бұл өте резонанс жағдай. Жаңа бұл жерде айтасыз, неге деп, бұл жерде шешімді егер судья қабылдайтын болса, жалғыз өзі қабылдайтын болса, алқа билерсіз. Ол айтуы мүмкін бас бостандығынан айыру деп өмір бойы айыру деп. Жоқ, біз қандай жағдай болмасын, соттың шешімін талқылауға тырысып отырған жоқпыз. Біз тек түсіндіру, заңгер ретінде, маман ретінде сіздердің түсіндіру. Біздің құқымыз жоқ заң бойынша оның шешімін талқылауға. Басын ашып алайын. Иә, солай. Айтайын деген сол алқа билердің бұл жерде уже шешімі шешілді. Одан кейін енді ары қарай біз операциялық шешімді күтеміз. Сол себептен ойлаймын деп, енді халық жаза беруі мүмкін. Неге өмір бақи бас бостандығын неге айыру керек деп. Бірақ та қабылданған шешім ол жаңағы 11 адамның
солай ойлағаны, жаңа солай шешілгені шешімі болып есептеледі. Енді ары қарай, енді бұл шешімді бұзу, немесе күшін жою, ол енді операция инстанция может күшінде жою мүмкін. Оны бірақ та білмейміз ғой, сот шешімі қалай болатынына байланысты. Енді өкінішке орай, мынандай іс бойынша өмір бойына бас бостандығы осындай немен болған жоқ енді. Болмағанда. Ал енді бұл енді жаңағы атағы бар адам ғой, атағы бар ғана да адам лауазымы болған. Лауазымы қызметі болғаннан кейін, бүткіл Қазақстандықтан танығаннан кейін осындай іс жаңағы резонанс туғызып жатыр қоғамда. А жай істер бар енді осыған ұқсас осындай өлтіріп бастап жатқандар, бөлшектеп мүшелерін бөлшектеп бастап, 15 жылға да кетіп жатыр ғой мысалы. 15 жылға бас бостандығынан айырылып жатқандар бар мысалы. Қарап отсаңыз. Сонда әртүрлі нелерді береді ғой. Көріп отырсыз ба? Жамаледин мырза, сіз заң ғылымдарының докторы, профессорсыз ғой. Неге үндемейсіз? Сот процесіне ешқандай бір эмоционалдық, қоғамдық, саяси, әлеуметтік тұрғыдан қарамау керек. Ежелгі римдіктер айтқан, заң қатал, бірақ ол заң дейді. Біз сот процесіне қылмыстық іс жүргізу кодексінде жазылған арнайы баптардың ауқымында ғана қарай аламыз. Бұл бір. Екінші сұрақ неге деген сұраққа жауап. Алқа билерді қарастыруды жәбірленуші тарап өтініш арқылы сұрады болады. Бірінші қадам жасалды ма? Одан кейін жаңағы соттың шешімінде алқа билердің толыққан жауап бермеуінен кейін өмірлік бас бостандығы айыру жазасына белгіленбей тұр. Осыны біздің азаматтарымыз дұрыс түсіну керек. Өйткені ол қылмыстық іс жүргізу кодексінің баптарына сәйкес алқабилер қатысатын болса, ол алқабилердің беретін шешімі дауысы ол жерде міндетті түрде үлкен рөлге ие болады. Үшіншіден кез келген істе ол жердегі қоғамдық пікір жан жақтан айтылған әлеуметтік желідегі бір жойқын шабуылдар емес. Салқын қандылықпен, жиналған айғақпен, дәлелдемелермен қана сот шешіледі. Өзі конституцияда сот және соттар мәртебесі туралы заңда да жазылған. Сот тек қана конституция мен заңмен ғана өзінің шешімін шығарады деп. Сондықтан да осы мәселені біздің азаматтарымыз түсіну керек. Түсінікті, өте ауыр, өте үлкен трагедия. Қазақ қоғамы үшін үлкен трагедия. Қазақтың зиялылығына, зияткерлігіне келген бұл үлкен бір сын деп айта аламыз. Бірақ дегенмен де соттың заңды үкімінің ауқымында ғана қарастырамыз. Тағы да 99-шы баптың адам өлтірудегі ең басты қатаң жазасы бұл өмір бойына бас бостандығынан айыру. Бұл сот процесін айыпталушы тарап сұраған еді алқабилердің қарауын. Яғни бұл жерде біз қорғаушылардың қандай да бір жетістікке жетті деп айта аламыз ба? Енді олай қандай да бір жетістікке жетті деп қорғаныста. Иә, адвокаттар. Мен өз жеке басым айта алмаймын. Иә. Бұл туралы ол мына апелляциялық жағы шағым дедік қой. Соның ішінде көрсетілетін болады. Мысалы, Бешімбаевтың қорғаушылары егер осы үкіммен келіспеген жағдайда, сол 15 күннің ішінде осы үкімге шағым келтіреді. Сол шағымның ішінде немен келіспейтін сол қорғаушылар көрсетеді. Сосын бұл қорғаушылардың сол көрсеткен шағымы Астана қалалық сотының осы апелляциялық алқасы бар. Сол алқада қаралады, тексеріледі. Осы қорғаушының көрсеткен уәждері заң барысында мынау жаңағы процесс сот мәжілісінде қалай өрбіді, қалай тексерілді, қалай зерттелді. Сөйтіп сол апелляциялық алқада бұл шешімін табады. Сол уақытта біз көреміз. Негізінде кінәсіздік презумпциясы деген ұғымға да біз өте сақтықпен қарауымыз керек. Әрине. Түсінікті. Енді бүкіл әлеуметтік желі талқылап жатыр. Жаңа біздің әріптестеріміз айтып жатыр, жақын шетелдерден келіп көріп жатыр, араласып жатыр. Оның бәрі түсінікті. Ол қоғамдық резонанс тудырған нәрсе. Өте аса ауыр қылмыс. Бірақ дегенмен де кінәсіздік презумпциясы деген принцип ол әлемде кәдімгідей қабылданған принцип. Сондықтан да соттың заңды үкімі шықпай, ешқандай тұлғаны, енді қарапайым азамат үшін өкінішке орай деп айтатын шығармыз, кінәлі деп айтуға болмайды. Сондықтан да әріптестерің айтып тұрғаны сол. Нақты соттың заңды үкімі шығып, өзінің күшіне енген кезде ғана біз ол тұлғаны қылмыскер деп айта аламыз. Үкімді оққан судья Айжан Көлбаева Бишімбаевты максималды қауіпсіз режимде, ал Байжанов орташа қауіпсіздік
режимінде жазасын өтейтінін айтты. Осындай шешім шығарды. Қымбат спикерлер, осы қос режимнің айырмашылығын және жалпы қандай мекемелер бар, режимдердің айырмашылықтары, қандай режимдер бар, осыны бір тарқат түсіндіріп беріңіздерші. Бірінің кейінгісінен несімен айырмашылықтары бар, нендей? Ауыр деген жаңағы ол үлкен қылмыскерлер, максималды қауіпсіздік деген ол ауыр қылмыс жасаған, өмір бақи бас бостандығынан айыратын, например, ол Қостанай облысында қатаң режимде олар өмір бақи бас бостандығынан айыратын, немесе 20 жылдан ары қарай көп отыратын адамдарға сол түрмеде қарастырған. Қара бүркетте солар қарастырылады. Қандай түрмелер бар? Өмір бойы бостандығынан айырылған адамдар жаңа сіз айтқан жерде жазасын өтейді. Иә, бұл жерде тағы да бір ескеретін зат, үкім шығарған уақытта жаңағы бұның бұрынғы Бишбаевтың бұрынғы сотталығы да еске алынды ғой. Иә. Ескерілді. Иә. Бұл ескерілгеннен кейін бұл осыны қауіпсіздігін, қоғамдағы қауіпсіздігін оны білдіреді. Иә, бұл бірінші қылмыс жасаған былай тұрсын, екінші рет тағы да жасап отыр. Ондай емес, басқа, бірақ қылмыс жасады. Иә. Соның бәрі ескеріліп, осындай жазаға алып келіп отыр ғой. Біз максималды қауіпсіздік деген енді заңдағы терминологиялар кішкене өзгергеннен кейін біз шатасып тұрған сияқтымыз. Қатаң режимдегі деген сияқты мысалға, иә? Иә, бұрынғы қатаң режим, қазіргі жеңіл режим. Сол ғой, сол. Енді оларда да анау кездесулерден, телефондармен сөйлесу, хат алмасу шектеулер болады. Сол жағынан қатаң режимде сотталғаннан кейін бақылауда болады. Қатаң өзі аты айтып тұр ғой мысалы, жеңілге қарағанда. Сол іште орташа режимдегі дегеніміз қандай ол? Қауіпсіздігі орташа. Бұрын қатаң режим, сосын жалпы режим деп сондай бөлінетін тұғын. Сосын жаңа особый режим деп бөлінетін тұғын. Қазір жаңағыдай қылып өзгертті де орташа дәрежедегі деді. Мына үкім бойынша бұл жерде жаңағы қылмыстың қайталануы орын алғаннан кейін бұл жерде қатаң режимде болады. Қатаң режим мен жалпы режимнің айырмашылығы жаза өтеу барысында. Мынау қатаң режимде күнделікті жазасын өтеу барысында бұл өте қатаң тәртібі бар ішкі. Иә. Ол ішкі тәртіп мына жалпы режимдегі тәртіптен өте өзгеше. Иә. Өте өзгеше. Жалпы режимде жеңілірек. Қатаң режимде бізде қанша түрме бар? Мен енді ол неде қанша түрме бар екенін мен білмеймін, бірақ Қазақстанда әр облыстық орталарда осы жаңағы қатаң режимдегілер бар. Мысалы, мен Шымкентте барын білемін, я осы. Астанада бар еді, оны таратып жіберді. Иә. Бұрынғы десятка, қазір қоныс колониясы қылып жіберді, енді столица болғаннан кейін. Вишневка деген бар, Пятерка деген. Сосын жаңа Қостанайда бар екенін білемін. Абай облысында бар. Иә, сонда қатаң режим. Ол біраз жерде бар. Біраз жерде бар енді. Қымбат спикерлер, негізі Бишімбаев жалпы бұл ісі, Бишімбаевтың сот процесі бұл қоғамға үлкен дүрлігу алып келді ғой. Миллиондаған адам көрді деп пікір айтып отырған жоқпын. Мен негізінен қазір осы хабарымыздың бірінші бөлігінде осы сот процесіне қатысты сұрақтарды ғана қойып алғым келіп отыр. Одан кейін осы қоғамдық сілкініске қатысты, ой санаға қатысты, философиялық жаңағы мәселеге қатысты сауалдарды қойғымыз келеді. Бірінші, Бишімбаевқа 24, Байжановқа 4 жыл жаза тағайындалды. Мен жалпы осы қос азамат қандай жағдайда шартты мерзімнен босатылып шығарылады, уақытынан бұрын босатылып шығарылады бостандыққа? Бұл жерде осы сұрақ әлеуметтік желіде де бірақ көп өріп жатыр ғой. Ертең тез шығып кетпей ма Бишімбаев деген? Жоқ, Бишімбаев отырмайды дегендер де бар ғой. Иә, онда тұрған ештеңке жоқ. Біз әлеуметтік желімен санасуымыз керек. Әлеуметтік желіде қарапайым халық отырады, азаматтарымыз отырады. Бишімбаевтікі 24 жыл берген жағдайда, 3-тен 2-сін өтеген жағдайда 16 жыл отырса, сол кезде барып ол ходатайство бере алады, өтініш. Жаңағы шартты мерзімнен бұрын босатуға. Ол кезде де жаңағы жәбірленушінің пікірі ескеріледі. Кешірім беру жағы, не жағы 16-дан кейін барып бере алады мысалға. Яғни 16 жыл отырып шыққаннан кейін жәбірленуші тарап Нүкеновтердің, яғни салтанаттың, марқұм салтанаттың туыстары рұқсат берген жағдайда ғана бостандыққа шығады. Сол кезде жаңағы ертерек шығаруды қарастыру, шешім шығару. Мен жерде толықтыра кететін болсақ, егер мысалы 24 жылға бас бостандығынан айырылды ғой. Менің әріптесім айтып отыр ғой, сол 24 жылдың 16 жылын өтегеннен кейін ол тек қана Бишімбаев құқық алады. Құқық алады сондай өтініш беруге. Мен осындаймын, мінекей ешқандай қатемді түзеп келе жатырмын деген сияқты. Бірақ 16 жылдың ішінде
жазасын өтеп жүргенде оның кім екенін, қандай адам екенін күнделікті бақылап отырған, әдей біз көйістейміз ғой, сол мынау түзету мекемесінде жүйе бар. Сол 16 жылға дейін жиналады. Сол құжат, құжат. Бір үлкен іс ерсінде сотқа келеді. Егер де 5 май 16 жылдан кейін жаңағы неге осындай мен одуға шығар деп егер де шағымданатын болса, сол барлық 16 жылда жиналған қағаз сотқа келеді. Сотта қарайды. Құжаттар не ғой, поширенелер. Иә, сотта қарайды. Оның ішіндегі тәртіп бұзғаны, бұзбағаны, жақсы жұмыс істегені, істемегені, яулмаса ішкі орнатылған заңмен орнатылған тәртіпті 16 жылдың ішінде қалай ол түсінді, қалай істеді. Иә, оны түзеліп келе жатыр деп алатын ішінде құжаттар, дәлелдер бар ма, жоқ па? Е болмаса, иә түзелген жоқ, иә түзелмеген жоқ. Түзелмегені. Сонда сот шешім қабылдайды. Бұл соттың құзыретіне жататын нәрсе. 16 жыл болғаннан кейін бірден ол шығып кетеді деген әңгіме жоқ. Қылмыстық істі көре тұра жасырып қалды деп айыпталған Байжанов мысалға, ол да осылай дәл осылай босатыла ма? Иә, ол да ертең мына үштен бір бөлігін, оныкі үштен бір бөлігін өтесе, иә, шартты жазаға жаңағы неге өтініш бере алады сотқа. Онда бүйтіп қарайтын болсақ, Байжанбаевтың бір күні 1,5 күнге есептеледі. 1,5. Байжановтың бір күні 1,5 күнге есептеледі. Қалай былай айтқан кезде 6 ай. 6 айымыз есептейтін болсақ 1 жыл 3 ай. Қазірдің өзінде 3-тен 1 өтіп тұр ғой енді. Иә. Қазірдің өзінде. Онда қазірдің өзінде ертең түрмеге барып 1 жылдан кейін шартты түрде босатылуға арыз бере алады ғой. Құқылы ғой. Бар, иә. Өтініш береді сотқа, сот сосын қарап. Бишімбаевтың әр күні қалай есептеледі? Бір күн сайын болып есептеледі. Бір күні СИЗО-дағы отырғаны 1,5 күн, түрмеде отырғаны бір күн. Бір нет, жаңа судья айтты, бір күн отырғаны бір күндік бір күн болып есептеледі деп айтты. Бұл жерде айта кетуіміз керек, шатастырмауымыз керек. Байжановтың бір күні 1,5 күн, яғни тергеу изоляторында отырған. Ал Бишімбаевтың бір күні бір күн болып есептеледі. Өзгерістің өзгеріс жоқ бұл жерде. Яғни 24 жыл болса, 24 жыл болады. Ал анау жердегі 4 жыл деген ол 3,5 жыл болуы мүмкін. Өткені көбейеді ғой. Иә, сондықтан да оның уақыты ертерек келеді жаңағы шартты не одаға шығуға. Жаңағы Байжановқа бұндай неге жаза қолданды, ол кісі оған дейін сотталмаған. Бала кішкентай, баласы бар. Кәмелеттік жасқа толмаған. Кәмелеттік жасқа толмаған. Сол себептен осындай жаза қолданды. Осылай берді. Сол себептен де егер осыған дейін Байжанов басқа да бір іс-әрекеттер, қылмыстық немесе әкімшілік құқық бұзушылықтар осыған дейін болатын болса, бұл кісінің де жазалары басқа болуы мүмкін. Ал негізгі жаңағы сот жүйелері есептелген байланысты, ол бәрі конституция жазылған, бір күнді 1,5 күн болып есептеледі деп соған байланысты осылай шартты есептелді. 2 минуттан кейін ораламыз, қымбатты көрермен. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Бүгінгі талқылап жатқан тақырыбымыз Бишімбаев жазасы деген мәселе. Негізінен осы 2 айға созылған резонансты іске қатысты бүгін сот процесіне нүкте қойылды. Судья Қуандық Бишімбаевқа, экс-министрге 24 жыл үкім шығарған еді. Ал осы қылмысты көре тұра, біле тұра жасырып қалған, қажетті органдарға хабарламаған Байжановқа қатысты 4 жыл үкім шығарды. Біз әрине судьяның шешіміне қатысты пікір білдіруден немесе оны талқылаудан аулақпыз. Бастысы осы сот процесіндегі әрбір заң, қылмыстық кодекстің баптарын халыққа түсіндіруіміз керек. Өйткені біз өмір бойы салдармен күресіп келе жатырмыз. Себебімен күресетін кез келді. Алыс жақын елдің барлығы көріп жатыр елдегі процесті. Бұл сот процесі ашық өтті. Миллиондаған адам біліп жатыр. WhatsApp-қа келген сұрағымызды қойсаңыздар. Ертең Бишімбаев апелляцияға берсе, апелляциялық сот алқабилер үкімінің күшін жоя ала ма? Тағы алқабилер қатыса ма апелляцияға деген? Өте жақсы сұрақ келген екен. Жамиледин мырза. Жоқ, меніңше апелляциялық сотқа алқабилер қатыспайтын шығар. Менің көзқарасым бойынша, қателессем, адвокаттар жөндейді ғой. Қатыспайды апелляциялық. Өйткені жаңағы шығарылған соттың үкімінің заңдылығын тексеріп тұратын саты ғой. Бұл біріншіден. Екіншіден осы жерге қосып кетейін жаңа жазаға байланысты. Негізі барлық жазалар белгіленген кезде жазаны жеңілдететін жағдайлар деген бар. Жазаны ауырлататын жағдай деген бар. Жаңағы жылдардың жетпей қалып тұрған жерінде біз түсінеміз, кәмелетке толмаған балалар бар. Жаңағы екінші азаматтың бұрын сотталмағандығы ескеріліп, ана жазаның қысқартылуы болып тұр. Ал енді ауырлататын жағдай жаңа аса қатыгездік деген мәселе.
ескерілмеген. Сондықтан да сосын екінші мәселе жаңағы шығып кетеме деген сұрақ. Мен түсінемін қарапайым көзқараспен. Біз оған олай қарамауымыз керек. Заңда қылмыстық кодексінің 72-ші баптың 3-ші тармағында жазылған. Қандай жағдайда қандай тұлға шартты түрде босатылуға өтініш бере алады деп. Осы тұрғыдан қарауымыз керек. Жаңағы айтылған заңда жазылған мерзімді өтегеннен кейін босатылып кете береді деген көзқарасты қазір біз ұстанатын болсақ, қоғамда әрине дұрыс көзқарас қалыптаспайды. Ал жаңағы айтылып тұрған заңгерлердің айтып тұрған баптарының барлығы ол заңда тәпіштеп жазылған. Ол енді қоғам кешірмеді екен деп, қоғамдық пікірдің резонансын тудырды екен деп, ол заңның баптарын орындамауға болмайды. Тағы бір қосымша кетіп, егер үкім болса. Мынау айтып отырған апелляциялық сот алқабилер үкімнің күшін жоя ала ма деп. Иә. Күшін жоя алады, ондай құқық бар. Ол құқық, мына жаңа айттық қой, Бешімбаевтың қорғаушылары шағым жазады. Сол шағымның ішінде егер де сол көрсетілген негіз болатын болса, қылмыстық процестік кодексінің, мен ұмытпасам, 663-ші бабы бар. Сонда көрсетілген. Сол жерде 5 талап бар. Сол талаптар егер де мына Бешімбаевтың қорғаушыларының шағымның ішінде көрсетілген болса, бұл мына қылмыстық алқада Астана қалалық сотының қылмыстық алқасында ол жерде бірінші судья қарайды ғой. Ол жерге алқабилер қатыспайды. Сол жерде бұл жан-жақты зерттеледі. Мына қорғаушының келтіріп отқан уәжі сол мына үкімді бұзуға негіз бола ала ма, бола алмай ма? Егер болады деп шешсе, егер бұлтартпайтын негізді қорғаушы адвокат келтірсе, ол туралы мәселе көтеріліп, бұзылуы мүмкін. Но бірақ сот процесінде осының бәрі зерттелді ғой. Түсінікті. Бүгін сот үкімінен кейін қандай сұрақтарыңыз бар деп судья сұрады. Сол кезде Азамат Байжанов неге маған 4 жыл деп өзінің үкіммен келіспейтінін білдірді. Мен жаңа тағы да қайталап айтам, біз судьяның шешімін талқылаудан аулақпыз. Бірақ Байжанов әлбетте өзін кінәсізбін деп санауы мүмкін. Дегенмен де осындай жағдайдан қоғам, осы кейстен қоғам қандай сабақ алуы тиіс, қымбат спикерлер? Қылмысты көріп тұрып, қиналып жатқан, қысылып жатқан азаматты көріп тұрып, немесе ұрлық болды, зорлық болды, зомбылық болды, осыны көріп тұрып хабарламау, яғни қылмыс ретінде есептеледі. Қылмыс. Иә. Негізі бар ғой, біздің сот жүйесінің ашықтығын қазір көрсетіп отыр дәлелден. Ешқандай жаңағы көрдік, алыс шетелден басқа журналистер келіп, что біз Қазақстан мемлекеті не басқа мемлекеттерде бұндай болмаған, что сот жүйесін ашық түрде трансляциялау беру, басқа шетел елдер қарау деген, ол біздің сот жүйесінің сенуі жаңа халықтың ашықтығына келіп жатыр да. Ол дұрыс деп ойлаймын. Ал жаңа Байжановтың келіспе, ол өзінің конституциялық құқығы. Ол енді келісу, келіспе, ол өзінің заңдылығына байланысты ғой. Бірақ та жаңағы мен ойлаймын, жаңа мен әріптесім айтқандай, қоғам егер бас шап десе бас шаппайды ғой. Қоғам жерде біз сынауға міндеттіміз, ә? Ал шешім қабылдау жаңағы ұйғарым жасау ол жаңағы алқа билердің жаңа сот жүйесіне байланысты. Ал енді мен ойлаймын, өте жақсы, бірақ та екінші жағына байланысты алқа билер ойлаймын, тек алқа билер ретінде қаралу керек деп ойлаймын. Бұл жерге жаңағы судья қосылмай, өздері ғана шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Өйткені басқа шетелдік практикалар қарайтын болсақ, Қазақстанда ғана кеңесу кабинетіне, бөлмесіне тек қана алқа билер кіру керек. Қазір бізде 12 адам кіреді ғой мысалға. Сіз 11 адам судьясыз. Судьясыз кіру керек. Иә, сол бойынша кіру керек деп. Өйткені Қазақстан Республикасының басқа мемлекеттер практикаға қарағанда алқа билер судьясыз кіреді, өздері шешім қабылдайды. Субъективті түрде или объективті түрде. Сіздер өздеріңіз кетейін. Жаңа алқабилер, сот алқабилермен қарап шешім шығарады ғой. Бізде енді қазір осы парламентте осы заң қаралып жатыр алқабилер туралы. Енді судья алқабилермен бірігіп талқылай алмайды. Бөлек қарайтын қылатын болады. Қашан? Осы енді алдағы уақытта қазір бұл заң жобасы мәжіліске келді. Мәжілісте қарап жатыр. Абзал Құспан деген адвокат өткенде осы туралы өзінің фейсбугінде де жазып кетті. Енді судья қазір бірігіп қарайтын болса алқабилермен, енді ол норманы алып тастайды, бөлек қарайтын қылып.
Жаңа Гүлмира ханым жақсы бір пікір білдірді ғой. Бізде осы сот процесінің ашық өтуі бір алқабилердің жұмысын біле бастадық деген сияқты. Бұдан басқа қандай тағы-тағы әсер етуші факторлар байқадыңыздар? Біз бұл жерде көрдік бар ғой. Жаңа алқабилер өзіне алған ауыртпашылықты көтеріп жатыр да. Енді әрбір алқаби өз шешімі үшін жауапты. Бұл жерде алқабилерге деген сенімділігі халықтың, бұл жерде жалғыз судья емес шешкен жоқ, бұл жерде алқабилер шешті. Екінші мәселе, жаңағы айтып отырық қой енді, жақсылығы да бар енді, қоғамның естігені де дұрыс бар ғой. Әрбір экс-министр болсаң да, или сен қылмысты көре тұрып оны жеткізбесең де, әр адам соттың алдында, мемлекеттің алдында жауап беретіні. Сот процесінің ашық өтуі қоғамның санасына қалай әсер етті? Қалай әсер етті? Жақсы әсер етті. Бұл негізі алқабилердің қатысуы сот жүйесіне қойылатын бір қоғамдық бақылау тетігі деп айтуымыз болады. Алқабилердің өз басты мағынасы, миссиясы сол. Әлемде бірнеше жүйесі бар. Романа Германда, континентальда жаңа заңнамалық өзгертулер, толықтырулар енгізілуге қазір жұмыс жасап жатса, болашақта бұл алқабилердің тетіктерін, механизмдерін әрін жетілдіру мәселесі күн тәртібінде тұрады. Бұл бір мәселе. Екінші мәселе француз заңгері Лабруердің айтқаны бар. Қылмыскерді жазалау дейді, басқа қылмыскерге сабақ дейді. Ал егер де бейкінә тұлғаны жазалау, ол бүкіл адамзатқа түсірілетін көлеңке дейді. Сондықтан да бұл жерде, егер де сот конституцияға сүйеніп, қылмыстық іс жүргізу процесінің әрбір барын негізге алып, әрбір айғақты дәлелдемелерді екшеп, таразылап шешім шығарып отырса, Байжановқа берілген бүгінгі үкімнің салмақтылығын көре аламыз. Қымбат спикерлер, сұрақ мынадай ғой. Сот процесі ашық өтті, онлайн өтті, онлайн. Миллиондаған адам көрді. Мен алқабилерге қатысты сұрақты бағана қойып тастадым. Онлайн өтуі осы сот отырысының қоғамның жаңа құқықтық сауаттылығын қаншалықты арттырды? Халықтық нигилизмге алып келе ме? Бұл енді апармай ма? Халықтың өзі сотқа қатысып көрмегесін былайша білмейді ғой. Сот бар екенін біледі, оған адвокат заңгерлер қатысатынын біледі. Енді өздері де қазір онлайн қатысқаннан кейін жоғары сот соны жағдай жасап қойды ғой, қарауға. Кез келген халық қазір сот үйімен отырып, телевизормен отырып жаңағы онлайн көргеннен кейін құқықтық сауаттылығы біршама артты. Қанша сот жаңағы алқабилер қатысып жатыр, прокурор қатысып жатыр, қалай сөйлеп жатыр, қалай өтініш хат беріп жатыр, эксперт қатысып жатыр. Оның позициясы қандай болды, прокурордың позициясы қандай болды, іс материалдарын дәлелдеп, суреттерін көрсетіп, істі көрсетіп, соттың сөйлеген сөзі, жаңағы соның барлығы жалпы біраз халықты сауаттылығына әкелді. Яғни халықта өзі көзімен көріп. Екі ай болса да соттың не екенін түсінді, көз ашылды. Түсінді, не екенін көзбен көріп, соның ішіне отқандай болды ғой, былайша айтқанда, шынын айтқанда. Былайша заңгерлердің өзі де соны үйреніп алды деуге болады. Енді бастап келатқан заңгерлер. Енді кез келген азамат сот процесінің онлайн өтуін талап ете алады ғой. Әрине ол конституциялық соттың құқығын, сот рұқсат берсе қатысуға болады. Бірақ ашық сот деген болады, жабық сот деген болады. Жабық соттарды сот рұқсат бермейді. Мысалға енді жаңағы нәпсі құмарлықты, жыныстық қатынасты, қылмыс жасаулар, құпия істер мысалға жаңағы мемлекеттік құпия туралы заңға сәйкес жарияланбау керек, жабық өтеді олар. Сондай қылмыстарға байланысты сот жабық осындай кезде бір арандату пікірлер айтылып қалып жатады. Мысалға Сатыбалдының, Мәсімовтің ісі неге ашылып кетті, бірақ ол жерде мемлекеттік құпияға сәйкес жабық түрде қаралды деп айтылып жатыр. Көп деген адамдар қарамайды ғой. Біз енді соттың ашық немесе жабық өтуіне байланысты нақты өзі заңда көрсетілген талаптар бар ғой. Біз осыны дұрыс түсінуіміз керек. Екіншіден сот процесі деген бұл енді түсінікті, ал бүгінгі таңдағы бірінші кейс қарапайым азаматтар. Бірақ сот процесі деген ол сондай бір қарапайым азаматтарға көрсетіп қоятын көрініс емес қой. Ол адамның тағдыры, екі тараптың, екі семьяның тағдыры. Және сіз айтқан өзіңіз кінәсіздік презумпциясы тағы бар. Әрине. Сондықтан да бұл сот процесіне кәдімгідей бір саналы көзқараспен қарау керек. Екіншіден мен бұл жерде қоғамдық құқықтық сананы бір көтеріп жіберді деп айта алмаймын, өйткені бұған көбінесе жаңағы заңгерлік сауаттылығы аз, жаңағы терминдерді білмейтін, түсінігі аз азаматтар ғана 24-7 сағат көріп отқан шығар. Мысалы көп заңгерлерді мен айта аламын, ешқайсысы бұл сот процесін көрген жоқ. Өйткені ол сот процесінің тәртіптерін, нормаларын біледі. Оған ол бұл
кәсіби тұрғыдан сондай бір жоғары деңгейдегі нәрсе емес. Бұл қарапайым азаматтарды жаңа қоғамдық резонанс тудырғасын, әрбір әрекетін, оның ішінде жаңа айтып отқан неше түрлі фактылар ол қарапайым азаматтың былай кәдуілгі қызығушылығын тудырып көрсетті деп айтамыз. Бірақ құқықтық сананы құқықтық мәдениетті көрсетуге бұл қажет, өйткені бұл жерде біз ең басты мәселе жаңағы әріптесіміз айтқандай Конституцияның 14-ші бабындағы заң мен сот алдында барлығы тепе-тең деген принципті үйренді. Екіншіден жаза барлығына бірдей қолданылады. Осы екі принципті мен ойлаймын біздің Қазақстандықтар түсінген шығар. Мен сізге тағы айтайын, жаңағы ашық түрде қол хат берді ғой, жаңағы өздерінен екі жақтың қорғаушылары екеуі де бір келісімдерін берді. Ашық түрде болсын, егер жаңағы қорғаушылары біреу қарсы болатын болса, бұл ашық түрде болатын беді, болмайтын беді, бұл сұрақ бөлек. Бұл жақтың екі жақтың қорғаушысы да жаңағы жәбірленуші де сұрақ бір жерден туындаған сұраққа бірдей жауап берді. Иә, біз қарсы емеспіз, алқа билерімен өтуіне қарсы емес, ашық болуына да қарсы емеспіз. Екеуі де бірдей болды. Иә, екі қоса. Ал егер бір тарап қарсы болып, екінші тарап айтса болмайды десе, ол кезінде уже судья шешім қабылдайды. Ашық немесе жабық болу. Бұл жерде екі тараптың да халыққа ашық болуы туралы шешімді қабылдады. Сол себептен осы түрі ашық болды деп айта аламын. Я бұл жерде мен қоса кетейін деген, бұл сот ашық өтті ғой. Онлайн өткен жоқ. Онлайн біздің көріп отырғанымыз бұл сөздегі болған сотқа қатысы жоқ. Бұл жоғарғы соттың өзінің шешімі. Осы мына болып жатқан процесті, осы процестің барысын бүкіл онлайн көрсетілді. Ашық сот процесі болды. Я ашық сот мәжілісі деген ол процессуалдық шешім. Ол туралы қабылдан, оны судья қабылдайды, оны Верховный сот қабылдамайды. Ол мына қылмыстық процесстік кодекс бар емес пе? Соның ішінде ол шешілетін мәселе. Сол шешілді, қалай шешілді? Ашық мәжіліс солай өтілді. Ал бірақ сол жерде болып жатқан мына сот мәжілісінің залында болып жатқан нәрсені сырттан жоғарғы соттың шешімімен бұны халыққа көрсетіп, оны үйіне апарып берді. Өздері мысалы ашық сот мәжілісі болған мен халық үйінен келіп оны көріп жатқан жоқ қой, бірақ құқығы бар. Оның кім ол сотқа барып жүреді, сол емес пе? А вот үйіне апарып беріп көрсетіп еді. Жұрттың бәрі орнынан өре тұрып, мынау қалай болған, мынау не істеген, мынау болаған деп сонан кірісе бастады. Заң деген не екенін білді. Иә, мына прокурордың рөлін білді, қорғаушының рөлін білді, судья не істеу керек, оның қандай құқығы бар, соның бәрін сол жерде көріп, осы қоғамның мына сот процесіне деген, сот билігіне деген көзқарастары өзгереді. Мысалы, қоғамда жоқ емес қой, сот билігіне наразылықтары. Көбінесе сол шағымдар жазып жатады, әр жерде көрсетіліп жатады, жоғарғы соттың алдына плакат алып жүргендер де бар. Азаматтарымыз сәл де болса, қалай қорғану керек екен, айыптаудың не екенін түсінген сияқты бұл жерде айта кетуіміз керек. Одан кейін мына сабақ болды. Әлемдік танымал журналдарға шықты бұл сот процесі. Осын экс-министр болсаң да, тұрмыстық зорлық-зомбылыққа барсаң, қылмыстық жауапкершілікке тартыласың дегенді біз қоғамға көрсеттік. Заңдағы бәрі тең деген сөзді көрсеттік. Бұл мына ас үйде әсіресе алақан алып жүгіретіндерге үлкен сабақ болса керек. Иә, өте дұрыс айтасыз. Мен сізге жаңа айтайын, ашық түрде. Негізгі көп біздің сот процесіміз ашық түрде болады. А бірақ та видео трансляция жасауға сот рұқсат бермейді. Негізі біз любой сот ашық сот процесіне біз қараушы бара аламыз, құқығымыз бар. Любой сот процесіне кез келген сот процесіне біз тыңдаушы ретінде бара аламыз. Біз қатыспаймыз, біз тыңдаймыз. Бірақ та біз ол жерге видеосъемка, фотосъемка жасай алмаймыз. Ал егер бұл жерде қандай ерекшеліктер? Бұл жерде сот жүйесі ашық болды и трансляция істеуге өздері жоғарғы сот өздері таратты. Осы жерден өзгеріске айтуға мүмкін. Өйткені жұртта ойлап отыр, біз осыған дейін бізде сот жүйесі жабық болды деген ол өте басқаша пікір. Біздің сот жүйеміз әрдайым ашық болған, бірақ та тарату ақпарат тарату бізде мүмкіншілігіміз болған жоқ. Өйткені біз любой заңгерлер біледі, біз ақпарат алатын кезде соттан біз материал қолхат береміз. Біз осы материалдарды ешқайда таратпауға, немесе тағы да өзіміздің әрекет жасамауға деген біз өзіміз сонда қолхат арқылы аламыз. Ал бұл жерде екі жақтан алғаннан кейін таратылды. Сол себептен ойлаймын, біздің сот жүйеміз басқа мемлекеттерден қарағанда дамып жатыр и дамып та келеді деп ойлаймын. Өзгерістеріміз бар, әлі өзгереді деп ойлаймын. Осы бір позитивті пікірмен үзіліске оралсақ, 2 минуттан кейін жалғастырамыз. Тікелей эфирдеміз, қымбат спикерлер, әрі қарай жалғастырса, хабарласып жатқан көрермендеріңіз бар. Дегенменде мына Бишімбаевтың сот процесі деп айтайық. Жалпы кейбір азаматтар біресе былай көтеріп,
бірегі кардиология сияқты болды ғой, әге толқын-толқынмен бір адвокаттарды біресе жақсы жағынан көрсет, біресе кері пікір айтылып жатқан жағдайлар болды. Сотталушыларды қорғап жатқан адвокаттарға қатысты пікірлер көп айтылды, білесіздер, иә. Тіпті адвокаттар палатасының басшылығы желіде адвокаттар міндетін орындауда кедергі келтірмеңіздер деген пікір қалдырды. Осы тұста қымбатты спикерлер, қызметтік міндет пен мораль мәселесінің аражігін айтып беріңіздерші. Мысалға бүгін қылмыскерді қорғаған адвокат ертең жәбірленушіні қолдайды деген сияқты. Орындар ауысуы мүмкін. Ол енді ана қылмыстық процессуалдық кодексте және конституцияда жазылған, әркім өзінің қорғалуға құқығы бар. Адвокат алуға, қорғаушы алуға, ол адам өлтірсін, ол басқа істесін, мейлі ол қорғалу керек. Өйткені қазір біздің елімізде қылмыскер деп үкім шыққан адамның өзі ақталып кетіп жатқан жағдайлар бар. Жаңағы дәрежесі, қылмыстық бабының дәрежесі өзгеріп жатқан, жеңілдік жағын ауысып жатқан жағдайда бар. Оның барлығында білікті адвокаттардың арқасы. Ол адвокат міндетті түрде ауыр істерге қатысады, қорғайды, өзінің біліктілігін көрсетеді. Кейін жаңағы жәбірленушіні қорғауы мүмкін. Сондықтан жаңағы сотталушы қанша адвокат аламын дейді мысалға, оған да жаңағы шектеу жоқ, 10 адвокат алама, 5 адвокат алама, барлығы да соның жаңағы құқықтарын қорғауға жұмыс жасайды. Өйткені ол жерде жұмыс жасайтын нәрселер көп. Оның жаңағы қылмыстық іс қозғалғаннан бастап, жаңағы ердерге тіркелгеннен бастап, сол жаңағы біткенше тергеуге дейін, тергеуге бөлек қатысады адвокаттар, сотқа бөлек қатысады, апелляцияға бөлек қатысады, кассацияға, бәріне де адвокаттар маңдай терімен жаңағы төгіп, осы қылмыстық процессуалдық кодексі нормаларының соның заңдылығын сақталуын қарайды. Өйткені айыптау бір жақты жүрмес үшін, тергеулер бұрмалама үшін, прокурорлар бұрмалама үшін адвокат та екінші тарап болып қатысып, соның заңдылығының дұрыс өтуіне қарайды. Заң бұзылып жатса шағымданады прокурорға, тергеу соқтыны шағымданады жаңағы. Соның барлығын адвокат жаңа жұмыс жасайды. Ол өзінің дәлелін келтіре алады адвокат. Мен бір қосымша. Мен қосымша дейін. Айтасыз. Айтасыз жиын аға. Жаңа айтады ғой, сіздер неге адвокаттар ол Бишімбаевты неге алу керек деген сұрақ туындады. Негізі біздің сот любой қылмыстық іс барған кезде мемлекет тегін адвокат береді. Біздің әділет басқармасы, адвокаттар коллегиясы барады, иә, любой бір күн дежурный адвокат соған болады, береді. Бұл жерде ойламау керек, әр адамның мемлекеттен алатын, мемлекет өзі сен жәбірлену болсын, сотталушы болсын, ол мемлекеттен беретін саған тегін адвокат болады. Өйткені ол мемлекеттің саған қорғалуға беретін мүмкіншілігі. Соны ойланып тұру керек. Өйткені айтты, жаңа әріптестерге айтады, ол анау қанды қылмыскерді қорғап жатыр дейді. Ол жаңағы күнәсіздік презумпциясын ол кісі қолданды. Ол кісі адвокат жаңағы өзінің негізгі кәсіби міндетін атқарып жатыр. Неше түрлі енді бізде педофилдарды да қорғайтын зат, иә, ол адам мен қорғамайын десе ол кәсібилігінің деңгейлігінің төмендігі. Ал егер қорғап, егер ары қарай алып шығатын болса, ол мамандығы әр адам өзінің мамандығын. Біз енді адвокат оқыған, әр адам заңгер оқыған кезде мен мынаны таңдаймын немесе мынаны таңдаймын, біздің мемлекетте хаос болып кететін еді, білесіздер ма? Сол үшін әрбір саты мемлекетпен заңмен бағаланып жазылып қойған. Сол себептен ойлаймын, әр адам қорғалуға және қорғауға құқығы бар. Бұл жерде бір қосымша айтсам, біз бәрін адвокат деп жатырмыз ғой. Адвокат деген лицензиясы бар адамды адвокат дейді. Қорғаушы. Бірақ жоқ, адвокат дейді. Ал ол сол кез келген адвокат қорғаушы емес. Қорғаушы болу үшін, мысалы, сотталушы мен қорғаушы адвокаттың арасында келісімшарт болады. Сол келісімшарт бойынша адвокат өзіне міндет алады. Міндет алғаннан кейін істікке кіреді. Мына қылмыстық іске енді адвокат емес, қорғаушы ретінде кіреді. Көрдіңіз ба? Қорғаушы ретінде. Адвокат деген статус басқа, қорғаушы деген. Сол қорғаушы ретінде кірген уақытта оның өзінің міндеті бар, алдына қойған. Ол міндет мына қылмыстық процесс кодексінің ішінде барлығы көрсетілген. Ал енді жәбірленуші жағынан олар да адвокат алтайды. А шын мәнінде олар адвокат дегенмен, шын мәнінде олар осы процессуалдық қылмыстық іс бойынша бұлар жәбірленушінің өкілдері. Олардың міндеттері ана сотқа қатысып отырған қорғаушы бар емес пе? Оның міндеттерінен әлдеқайда бөлек.
Көрдіңіз бе? Сонда әр қайсының өзінің міндеттері бар. Әр қайсы өзінің міндетін атқарады. Жалпы байқадыңыздар ма, осы процестен кейін сіз енді сабақ бересіз ғой. Заңгер болғым келеді, прокурор болғым келеді, адвокат болғым келеді деген сияқты. Жалпы судья болғым келеді деген. Біздің юриспруденцияда бір серпіліс пайда болған сияқты. Келісесіздер ме? Әрине. Иә, тек қана құқықтануда ғана емес. Негізі мен жаңа айтып отырдым ғой. Негізі бұл процесті керісінше заңгерлік білімде оқымайтын жастар көп қадағалады. Сол ғой. Иә. Олардың қызығушылығы туды. Заңға деген, құқық жүйесіне деген, сот жүйесіне деген. Бұл үлкен сот жүйесі, мына прокуратура қызметі үшін, керек десеңіздер, адвокаттар қызметі үшін үлкен бір символ, үлкен символ. Өйткені қоғамдық пікір, видео, аудио, жаңа үйден онлайн көру, бұның барлығы ана жерде жақсы бір сараптау болды. Бұл бір. Екіншіден бір кішкентай ғана шетелдің тәжірибесін келтірейін. Англияда адвокаттар екі сатыға бөледі. Баристерлер, ол процеске қатысатын адвокаттар. Екінші оған дейінгі деңгей, процеске дейінгі айғақтар дайындап беретін адвокаттар. Сондықтан да бұл жерде адвокаттардың рөлі өте зор. Ең жаңа айтып отқан бұл мен сұрақты білем. Кәсіби қызмет пен моральдың айырмашылығы деген. Адвокат және құқықтық қызмет көрсету туралы заңның нақты нормасында көрсетілген адвокаттарға арналған этикалық принцип бар. Ар деген, мораль деген, ұят деген ол жазылмаған заң болып саналады. Ал енді жаңағы сот процесінде кезіндегі адвокаттың қолданатын тактикасы, стратегиясы заңға сәйкес ол кәсіби қызмет. Сондықтан да ол мен ойлаймын, кез келген адвокат сот процесіне қатысқанда біріншіден оның ол жерде арыждағы репутациясы жоғары рөлде тұрады. Өйткені сол күнмен өмір бітпейді ғой. Ол адвокат ол сот процесінен көріп, егер де оның кәсібилігінің төмендігін, этикалық қағидаттарының төмендігін көрген келесі адам оны алмайды ғой. Түсінікті ме? Сондықтан да бұл жерде адвокаттар өзінің кәдімгідей заңға сәйкес, заңның шеңберінде өздерінің кәсіби қызметтерін атқарып шықты. Ал енді жаңағы моральдық жақтар, ол жаңағы қарап отқан қоғамдық пікірдің әртүрлі қоғамдық санасының деңгейі әртүрлі азаматтардың ана процестің қилы нормаларын түсінбеушіліктен, құқықтық терминдердің мәнін түсінбеушіліктен қалыптасқан пікір ме деп мен ойлаймын. Өте жақсы, Жәлел мырза, рахмет. Бізде соңғы бір сұрақ қалды. 2-3 минут уақыт қалған екен. Мына 15 сәуірде мемлекет басшысы әйелдердің қауіпсіздігі, әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігіне қатысты заңға қол қойды. Бұл заң жуырда күшіне енеді. Негізінен заңда тұрмыстық зорлық-зомбылық қылмыстық жауапкершілікке жатқызылып, ұрып-соғуға және денсаулыққа қылмыстық жауапкершілік. Бұған дейін ол алынып тасталған, білесіздер, декриминализация. Денсаулыққа жеңіл зиян келтіруге қатысты жауапкершілік қылмыстық кодекске енгізілді. Бұл заңның қабылдануын Бишімбаевсы жеңілдетті деп айтып жатқандар да бар. Тіпті қазір жеделдетті деп айтып жатқандар да бар. Қымбат спикерлер, осы бағытта тағы қандай жұмыс істеу керек деп санайсыздар? Ойлаймын, бұл бар ғой. Негізі Бишімбаевтың ісі емес, бұл бұған дейін қазақ халқының жаңа үлкен проблемасы айналған. Бұл енді осал тобымыз болды ғой. Біз кімді, біз қазақтар ба, жетім жесірлерді қорғағанбыз. Ең қазір ең қауіпті жаңа нормадағы қазір әйел адамдар ең осал топ болып тұр. Сол себептен мемлекет әйел адамды қорғау үшін қолданылатын осы заңды қабылдады деп айта аламын. Бұл енді мына жаңағы сөзіңізді бөлейін. Жалғыз әйел адамды қорғау емес, бұл жаңа ұрып соғу жеген жаза, ол жерде әйел адамды қорғау емес. Мысалы, ер адам болуы мүмкін, әйел жалпы негізі. 2017 жылға дейін негізі заңда болған еді, оны әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне ауыстырды. Енді қоғамда резонанс туғызып, жаңағыдай айқай шуғаннан кейін қайтадан қылмыстыққа кеп қосты міне. Енді июньде міне күшіне енеді осы заң, сіз айтып отырған. Енді жаңағы қоғамда ұрып соғып жазадан құтылып кетіп жатқандар бар ғой. Соған байланысты бұл заң күшейтілді, қатаңдатылды. Енді ұрып соққан агрессор үйінен қуылып, оңаша ұсталынады, оңашалау жаңағы учасковый предписание шығаралады. Өйткені қайтып келіп ұра беретіндер бар. Рахмет, қымбат спикерлер. Бұл тақырыпқа тағы да ораламыз. Өйткені жаңа айттыңыз ғой, маусым айында күшіне енетін заң деп. Міндетті түрде тағы да талқылап, көрермендерімізге түсіндіруіміз керек. Жалпы біздің қоғам құқықтық нигилизмнен, яғни немқұрайлықтан құтылу керек. Бүгінгі мына сот процесі, заңда қылмыс жасағанды көрсең, оның заң алдындағы жауапкершіліктен құтылмайтынын көрсетіп беріп отыр. Иә, осыны түсінуіміз керек. Одан кейін заңды білмейтінің сізді мысалы жауапкершіліктен құтқармайтынын да түсіндіріп отыр. Осы заңды құқықтық нигилизмнен құтылған жағдайда ғана кез келген азамат, ол министрдің баласы болсын, ол депутаттың баласы болсын, ол қарапайым азамат болсын, заң алдында жауапкершілік болады. Және заң алдында жауап береді.
Эфир тізгін ұстаған Ерқанат Көпжасар. Көпжасайық, сау болыңыздар.